Тәуелсіз мемлекетіміздің қалыптасу жолында ел мерейін үстем еткен олимпиада чемпионы, белгілі шаңғышы Владимир Смирновтың кітабы жарыққа шықты. Владимир Смирнов егеменді еліміздің туын Лиллехаммерде өткен олимпиадада желбіретті. Кітапта шаңғышылар мен шаңғы спорт түрінің қыр-сыры қамтылған. Сондай-ақ спортшының өмір жолы, отандық спорттағы жетістіктері баяндалған. Тұсаукесер рәсімінде жас өнерпаздар өз өнерлерін көрсетті. Менің ойымша, бүгінгі жастарда спортпен шұғылдануға үлкен мүмкіндіктер бар. Себебі біздің елде керемет спорт кешендері мен шаңғы базалары салынған.